Сәлем достар. Бүгінгі күннің өзекті тақырыбы мен Атабек каналы сіздермен бірге. Бастапқыда адамдар елеусіз болып қараған Қытай коронавирусы бүгінде әлемдегі ең көп пікірталас жүргізіп жатқан тақырыптардың негізгісіне айналды. Қытаймен түк те байланысы жоқ елдердің тұрғындары да дәл осы вирустан зақымданды. Дәл осы себептен де әлем тұрғындары қауіпсіздік шараларын қаншалықты ұстанса да, вирустың таралуына тосқын жасай алмауда. Қазіргі әлем бұл вирустың үлкен проблема екендігін түсініп жетті. Және көптеген елдер, оның ішінде Қазақстан да, вирустың елдің ішінде тарқалмауы үшін жан-жақты қауіпсіздік шараларын ұстануда. Ал әлеуметтік желілерде болса, коронавирусты Қытай үкіметі әдейі тарқатып жіберген туралы у-шу көтеріліп кетті. Мемлекет осы тәсіл арқылы өз азаматтарының үстінен бақылауды күшейтуді көздеген сияқты. Соңғы кездері Қытай аумағындағы наразылықтарды, көтерілістерді дәл осы жол арқылы тыныштандыруды көздеген деседі. Бұл мәліметтердің қаншалықты шынайы екендігін, сонымен бірге Қытай коронавирусына қатысты ең соңғы мәліметтерді білгіңіз келсе, бейненің соңына дейін қараңыз. Қазіргі таңда Қытай коронавирусы туралы хабардар болған әлем тұрғындарын мазалап жатқан сұрақтары, оның қандай тарқалғаны және одан қандай жолдармен қорғануға болады деген мәселелер болып тұр. Қаншалықты өткізілген тәжірибелердің саны көп болуына қарамастан, өкінішке орай осы бір сұрақтың анық бір шешімі табылғаны жоқ. Қытай денсаулық сақтау инспекторы тобының өкілі Ли Сиван болса, бұл сұрақтарға барлығынша түсінікті, анық жауап беруге тырысуда. Оның айтуына қарағанда, бұл бір жаңа вирус ауа тамшы жолы арқылы жұғады. Бұдан келіп шығатыны алғашқы қауіпсіздік медициналық маска тағып жүру болмақ. Алайда бұл масканың да вирусты жұқтырып алмауына және онымен күресуге қауқарсыз. Тәжірибелерге сүйенсек, коронавирусы тері арқылы да жұғатын көрінеді. Оның үшін кір-лас қолдар мен көзге тиіп қойса болғаны. Егер де сіз өзіңіздің және жақындарыңызды бұл вирустан қорғауды шешсеңіз, онда жеке гигиена мәселесіне көбірек назар аударғаныңыз жөн. Қолдарыңызды жай ғана жуа салудан бөлек, дезинфекция жасайтын спрейлерді және салфеткалардан пайдаланыңыз. Ауру кеңінен таралған және сондай қаупі бар болған жерлері болса, өзіңізді қолға алыңыз, мұқият болыңыз. Ең өкініштісі, бүгінгі таңда коронавирустан бүтіндей қорғау мүмкіндігін беретін бірде-бір тәсілі жоқ. Тіпті бұл вируспен зерттеу жүргізіп жатқан ондаған қытайлық дәрігерлердің өздері де жаңа түрдегі вирусты жұқтырып алды. Бұл оқиғаға алдын ала олар барлық жағынан әзірлік жасап қойған болатын. Көптеген елдердегі ғалымдар вакцина жасап шығару үшін белсенді іске кірісіп кеткен. Кейбіреулері болса, вирусқа қарсы дәрінің оның пайда болуынан бұрын жасап қойылғандығын айтуда. Бұл вирустың Қытай тарапынан жасанды жол арқылы таратылғаны екендігі туралы пікіріміздің логикалық жауабы. Айтулары бойынша Қытай вирусқа бұрыннан бері ие болған көрінеді. Оны әбден зерттеп үйренген, оған қарсы дәрі ойлап тауып қойған. Бұл жерде әңгіме вирустың балық базарынан ресми тіркелген жері болса да, Қытайдың биохимиялық лабораториясы бар. Мүмкін вирус дәл осы жерден тарқалған болса керек. Бұл лабораторияда 2018 жыл қаңтар айында ашылған және вирусты ауруларға қарсы күресу тағы басқа вирустарды өсіретін қоймаларға айналған қауіпті микроорганизмдермен жұмыс жасайтын жер. Ресейдің биологиялық құралдары бойынша маманы Игордың айтуынша, вирустың әдейі тарқатқандығы туралы сөзге қосылатындығын айтты. Оның пікірінше, вирусты тарқату үшін алдын ала уақыт пен орын анықталып қойған. Ол болса Қытайдың дәл ортасы. Эпидемиясы болса дәл Қытай жаңа жылды тойлап жатқан кезде тарқатылған. Қытайлықтардың айтуы бойынша, жаңа вирусты алғашқылардан болып жұқтырып алғандар арасында бұрыннан оларды вирусология институтында жұмыс жасаған адамдар бар екендігін айтады. Жарғанаттар организміндегі коронавирусты үйренген ғалым Джоу және оның бүтіндей ғылыми құрамасы да аурулар қатарында болған. Сол себептен вирусты Қытай тарапынан таратылғандығы туралы пікірдің толықтай теріске шығару мүмкін емес. Бірақ оған не түрткі болғаны беймәлім күйінше қалуда. Қайткенімен де бүкіл әлем бұл вирустан қорғану үстінде. Қазақстанда бейжай қарап жатқаны жоқ. Достар, мұндай қауіпті аурулардан аулақ болуларыңызды тілеймін. Бейнені әлеуметтік желілермен және WhatsApp арқылы бөлісіп,
Жақындарыңызды хабардар етуді естен шығармаңыздар.